облыстың елу үш елді мекенінде ұзындығы отыз шақырымды құрайтын су бұру арналарын жабдықтау және тазалау жұмыстары жүргізілді сондай ақ жиырма шақырымдағы өзен арналар тазартылып бөгеттер мен су өткізгіш құбырлар жөнделді в текущем году в районе как вы знаете, что биыл аршалы ауданында жібек жолы ауылы төрт және сегізінші ықшам аудандары ең қауіпті аумақ болып қалып отыр сондықтан аудан әкімдігі бөгеттерді нығайтуға қосымша 15 миллион теңге бөлді бүгінгі таңда облыстың елді мекендерінен 500 мүн текше метрден астам қар шығарылды сондай ақ өңірлерде 246 тонна жанар жағармай 17 мүн тоннадан астам инертті материал мен 77 жеті мыңға жуық қап алынды қазір аймақта мұз жару жұмыстары қарқынды жүріп жатыр жансұлу қол зарина жүнісбекова жүрсі өмірзақ әмір қошыбаев көкше ақпарат